Грекия мұқтаж жандарға қайырымдылық көрсетіп жатқанда Қытай жерінен аспаннан ақша жауған күн болды. Апатқа түскен инкассаторлық көліктен 4,5 миллион ақш доллары Гонконг көшесіне қарша жауған. Күтпеген жерден олжаға тап келген халық бәрін ұмытып, көлік жүріп жатқан жолдағы ақшаны теруге кірісіпті. Тіпті кейбіреулері төнген қауіпке қарамастан жоғары жылдамдықпен жүрген көліктен қарғып түсіп, банкноттарды аш көздене терген. Артынша оқиға орнына жеткен полицейлер бірде бір қағаз ақшаны таппай жер сипап қалды. Қазіргі уақытта билік өкілдері оңай олжаға теңелген тұрғындардан ақшаны қайтаруды өтініп отыр. Соңғы ақпаратқа сәйкес қазір шашылған ақшаның тек болмашы бөлігі ғана кері қайтарылыпты. Көліктен қарша бораған ақшаны бір қарт әйелде теріп алған еді. Бірақ тез жеткен полицейлерден қашып құтылмасын біліп, банкноттарды қайтарып берді. Қайтқан малда қайыр бар деген осы. Ақша салынған жәшіктерді бос күйінде тауып алдық. Инкассатор көлігінің апатынан қазынаға келген шығын шаш етектен. Халықтан ақшаны өз еркімен әкеліп беруін сұраған едік. Бірақ әзірге банкноттарды қайтарған тек 2-3 адам ғана.